Сәлем, менің зерек жас досым. Бүгінгі сабақ мақал мәтел туралы болмақ. Сен мақал мен мәтелдің не екенін білесің бе? Досым, егер сен мақал мәтел көп білетін болсаң, шебер әрі шешен сөйлейтін боласың. Мақал мәтел дегеніміз әрі ықшам, әрі көркем түрде жасалып, терең ой, кең мазмұнды қамтитын халық даналығы. Мақал мәтел мағынасын түсініп, оны орынды қолдана білу керек. Мысал келтірейік. Бір бала далада ағашты сындырып, жеген кәмпитінің қоқысын тастайды. Сол кезде оны көрген екінші бала оған: «Азамат, сен отбасыңды мүлдем жақсы көрмейсің» дейді. Сонда азамат оған: «Неге?» дейді. Ол: «Сен өзің тұратын жеріңнің ағашын сындырып, қоқыс тастап, ластап отырсың. Демек сен өз үйіңе де солай қарайсың. Себебі отанды сүю отбасынан басталады» дейді. Егер сен әкеңді, анаңды, бауырыңды сыйласаң, жақсы көрсең, осы тұрған жеріңе де солай құрметпен қарап, оны ластамайтын едің дейді. Азамат ойланып қалады. Отанды сүю отбасынан басталады. Осы мақалда талдайық. Отан — ол біздің қазір тұрып жатқан жеріміз, ата-бабамыздан қалған мұра. Сол отанды сүю деген, оның табиғатын күту, жаудан қорғау, оның дамуына үлес қосу, қоқыстанбаудан қадағалау. Ал отбасы біздің жанұямыз, әкеміз, анамыз, бауырларымыз. Досым, сен өз отбасыңды қалай жақсы көрсең, отаныңды да солай құрметтейсің деген сөз. Қане досым, қазір экраннан отан туралы тағы 2 мақал беріледі. Соны өзің орынды қолдану жолын талдап көрші. Отан оттан ыстық. Туған жердей жер болмас, туған елдей ел болмас.